сәлеметсіздер ме, қымбатты көрермендер, каналымызға қош келдіңіздер. Әлемдегі және Қазақстандағы жаңалықтарды алғашқылар қатарынан біле отырғыңыз келсе, арнадағы подписация және бір ғана лайк түймелерін баса отыруды ұмытпаңыздар. Ал ендеше бастадым. Бүгін 3 қалада ауа сапасы нашарлайды. 10 маусымда еліміздің бірнеше қаласында қолайсыз метеожағдай күтіледі. Синоптиктердің болжамына сәйкес Алматы, Ақтөбе және түнде Атырау қалаларында ауа сапасы ластанады. Қолайсыз метеорологиялық жағдай атмосфералық ауаның бетке қабатында зиянды заттардың шоғырлануына ықпал ететін қысқа мерзімді метеофакторлардың тымық ауа райы, жеңіл жел, тұман, инверсия жиынтығы. КМЖ жағдайында елді мекендерде атмосфералық ауаның сапасы нашарлауы ықтимал. Қолайсыз метеожағдай кезінде ұсынылатын кеңестер: ашық ауада, әсіресе автотрасса немесе басқа да ластана көздерінде болу уақытын қысқарту, балалар мен жүкті әйелдерге ұзақ серуендеуден бас тарту, жүрек-қан тамыр өкпенің созылмалы аурулары, аллергиялық аурулары бар адамдарға ашық ауада болған жағдайда дәрілерін бірге алып жүру, ашық аспан астында физикалық жүктемені азайту, спорт және дене шынықтырумен жабық спорт кешендерінде айналысу. Бізді тамашалауда жалғастырыңыздар. Біз сіздерге ең жақсысын ұсынамыз. Сау саламатта болыңыздар.